Құрметті Арман Төлегенұлы, негізгі сұрақтар, негізгі сұхбатымыздың мақсаты сол жақында өз санаулы күндер қалған Евразия барысы халықаралық турнирі жайында әңгімелесу. Өйткені халықтың қызығушылығы зор және көп нәрсе білгісі келеді адамдар. Сондықтан да осы биыл бірінші рет Алматыда өтейін деп жатқан Евразия барысы туралы айтып берсеңіз толығырақ. Қайда өтеді, қандай мемлекеттер келеді, қандай ерекшеліктер болмақ осы жолы? Мен енді өте қуаныштымын. Өйткені Алматы қаласында біздің енді Қазақстан барысы деген жоба 7-ші жылға таяу жұмыс істеп жатса, өкінішке орай ешқандай додамыз Алматы қаласында өткен жоқ. Сондықтан Евразия барысы деген үлкен дода 4-ші мәрте өткізіп отырмыз. Жалпы сол тұңғыш рет осы оңтүстік астанамызда өткізіп жатырмыз. Біз үшін бұл деген үлкен құрмет, абырой. Жалпы ойлаймыз, осы біздің қорымыздың және Алматы қаласының әкімшілігінің осы алматылықтарға жасалып жатқан бір сый-сияпат деп ойлаймын. Сондықтан ерекшелігі жалпы Қазақстан барысымен салыстырғанда, мысалға, бұл деген меніңше тек қана ауыр салмақтағы палуандарға ғана емес, жеңіл салмақтағы палуандарға да бір мүмкіншілік туындыратын нәрсе. Одан қалды жалпы көрермендер тек қана мысалға өзінің жерлесі ғана үшін емес, жалпы өз жерде енді 8 палуанымыз шығады, әр мемлекеттен 8 палуаннан 8 мемлекет стенка на стенку дейміз. Сонда бүкіл қазақстандықтар өзіміздің құрамамызға жанкүйер болады. Өте қызық өтеді, өйткені Жамбылда бұның алдында өткіздік қой, қанша көрермендердің де саны көп болды. Сол Тараз арена деген сол жердегі спорт кешеніне жиналғанда халық өте бір қызық формат деп ойлаймын. Және мысалға соңғы осы Евразия барысы додасын көргендерді білетін шығар. Жеңіл салмақтағы палуандардың арқасында біздің құрамамыз сол жеңіске жетіп отыр, уже 2-ші мәрте деп айтуға болады. Соған ризамын. Сондықтан ерекше бір әдемі күрес болады деп ойлаймын, интрига болады. Өйткені қарсыластарымыз бәрі сен тұр мен атайын деген мемлекеттер. Мысалға Гүржістанның балуандары, олар да мықты. Моңғол балуандары биыл мысалға олимпиадаға қатысып, олимпиада жүлде алған балуандар бар. Құраманың Монғолияның құрамасында, әлем чемпионатында деген сияқты. Жалпы ең мықты біздің серіктестеріміз өзбек бауырларымыз бар, олардың да палуандары өте мықты, әсіресе ең ауыр салмақта деген сияқты. Сондықтан ол жерде осал қарсылас жоқ деген сияқты. Сондықтан сонысымен қызық деп ойлаймын. Жалпы жүлде қоры да өте жоғары. Сондықтан шығар, мысалға біздің Евразия барысына қатысам деген мемлекеттердің саны көп, бірақ та бізге сол әлгі уақытына, мерзіміне байланысты болған соң телетрансляцияға деген сияқты біз мемлекеттердің санын көбейтуге емес, қысқартуға мәжбүр болдық. Өйткені оның алдында бізде 12 мемлекетте қатысқан сәттер болған, 10 мемлекет қатысқан сәттер болған, бірақ та ең жақсы ыңғайлы формат сол 8 мемлекет болып отыр. Өйткені өздеріңіз білетін шығарсыздар, біз жалпы федерация тарапынан салмақтардың санын көбейткенбіз, 5 салмақтан 8 салмаққа дейін. Сондықтан әр мемлекеттен сол 8 палуаннан қатысып отыр. Олардың жеребе тастау рәсімі қалай өткізіледі? 2 топқа бөлінеді, иә? 2 топқа бөлінеді. Енді жеребе ол да көрермендердің алдында Қазақстан барысы сияқты, олар да асықты дорбадан шығарып, сондай жеребе болады. Соқыр жеребе дейміз оны. Сондықтан бұл жерде бәрі әділетті болуға жасалған нәрсе. Одан қалды, мысалға, төрешілер тек қана біздің жерлестеріміз ғана емес, мысалға Гүржістаннан құрама келді, сол Гүржістаннан да сол жерде төрешіні сайлаймыз, онда алдын ала үйретеміз деген сияқты. Дәл солай қырғыз бауырларымыз болсын, өзбек бауырларымыз болсын, тәжік, моңғол, орыс, Қытай деген сияқты. Бәрі де әр елден өзінің төрешілерін шығарамыз.
сонда енді Қазақстанда ол түсінікті біздің ұлттық спорт түрі. Ал келетін жаңағы 7 команда, сонда оларда қазақ күресі мектебі бар ма? Олар қалай жаттығу жүргізеді? Енді қазақ күресі мектебі біраз мемлекеттерде бар, Ресейде де бар мысалға, Гүржістанда бар. Басқа мемлекеттерде жалпы осы жоба сол басқа елдерде қазақ күресіне деген қызығушылықты туындыру үшін жасалып жатқан нәрсе. Мысалы кезінде дзюдо болсын, таэквондо болсын, оларда дәл осындай тәсілді қолданып бүкіл әлемге жайған өзінің ұлттық күресін. Біздің де Евразия барысы болсын, әлем барысы болсын, осы жобалар жалпы қазақ күресіне әлемде қызығушылық таныту үшін, қанатын жайдыру үшін жасалып жатқан дүние. Арман Тольгенович, мы знаем, что 3 года подряд международный турнир Евразия Барса проходил в городе Тарас. Можете рассказать, в связи с чем турнир теперь будет уже проходить в Алматы, тем более очень серьезная арена, 12 тысяч зрителей. Есть ли опасения, что, возможно, не заполнится? И вообще, какое отношение алматинцев к национальной борьбе? У меня никаких опасений по поводу того, что не заполнится Алматы-арена, нету, потому что 7-й год существует наш проект «Казахстан Барысы», и 4-й год Евразия Барысы, и постоянно меня, как жителя Алматы, спрашивали алматинцы, почему до сих пор мы в Алмате не проводили ни одного мероприятия. Поэтому я думаю, что мы проводим впервые, и я уверен, что болельщиков будет не 12 тысяч, а еще больше. Тем более мы по традиции разыгрываем среди болельщиков еще и легковой автомобиль, поэтому я думаю, что здесь есть возможность уникальная совместить приятное с полезным. Это во-первых, а во-вторых, Евразия Барысы — это очень интересный формат. Я бы сказал, даже у него есть, наверное, больше преимуществ, чем Казахстан Барысы, потому что здесь наши болельщики болеют не за конкретного борца, а за целую команду, за команду, которая представляет нашу страну. Вы знаете, что это формат стенка на стенку, по 8 спортсменов в 8 весовых категориях, 8 стран принимают участие. Тем более каждый год существует интрига, вы знаете, что у нас есть извечная противостояние с монгольскими палуанами, да, это очень сильная, серьезная команда, которая уже становилась победителем нашего турнира. Очень непростые соперники у нас грузины, грузинская сборная. Мне очень приятно, что в Грузии тоже развивается наша национальная борьба. Россияне, узбеки, таджики, китайская сборная, то есть простых соперников у нас нету. Вот, поэтому, я думаю, будет очень зрелищный, увлекательный такой турнир. Он всегда такой был. Я могу говорить об этом, потому что я знаю, даже телевизионные рейтинги у нас доступ есть, сколько у нас зрителей смотрело. Постоянно приковывает внимание зрителей. Вы знаете, что наш турнир показывают не только наши казахстанские телеканалы, плюс еще есть российский телеканал «Боец», есть ТРТ «Аваз», наши турецкие братья. Турецкая сборная тоже будет у нас принимать участие. Поэтому я могу сказать, что я уверен в том, что у нас наш турнир пройдет на высоком уровне, будет очень интересным, справедливым, потому что приезжают у нас не только, там, например, предположим, 8 спортсменов, тренеры там, из Грузии, но еще и плюс мы обязательно обучаем грузинского судью, чтобы он принимал участие, мог судить соревнования. Так же, как и представители других стран тоже принимают участие в судействе. Мы знаем, что 1 год сборная Монголии становилась лучшей на турнире, и 2 года сборная Казахстана. В этом году какой состав будет у нашей сборной, и каких звезд мы сможем увидеть на турнире? Ну, я могу сказать, что мы готовим не одну, а 2 состава мы готовим. И на сегодняшний день я сейчас не могу сказать, кто конкретно пофамильно будет принимать участие, потому что буквально за 10 дней до турнира мы проведем сборы, на которых в ходе спаррингов мы определим уже поименно, кто конкретно будет представлять нашу страну. Я думаю, что самые сильные
будут принимать участие. Мне очень приятно, что вот я вот говорил про отличие нашего турнира. Вот в последний раз мы стали победителями именно благодаря нашим борцам, которые принимали участие в самых наилегчайших весовых категориях. Вот. И мне очень приятно, что благодаря вот турниру Евразия БРС у нас есть возможность именно показать, что у нас не только есть хорошие супертяжи, но еще и легковесы, средние весы, которые, кстати, показывают более зрелищную борьбу. Вы знаете, что вот все наши приемы, да, весь арсенал приемов казах күресі, его красоту вообще нашей борьбы могут показать, к сожалению, не супертяжи, а именно легковесы, потому что все эти броски выглядят намного красивее, изящнее. Вот, понятно, что Бейбута с его весом там 150 килограмм мало какой соперник сможет красиво там бросить, да, поэтому вот именно в очень легких весах всю красоту нашей борьбы можно будет увидеть. Я думаю, что в этом году, поэтому, и как и всегда, у нас большая надежда именно на представителей в легких наших весах. Нам известно, что буквально за полмесяца до Евразия БРС будет проходить чемпионат Казахстана по дзюдо. То есть мы знаем, что те борцы, которые занимаются казах күресі, они занимаются и дзюдо, и самбо, то есть есть какие-то похожие элементы, и борцы стараются показать себя со всех сторон. То есть есть ли борцы, которые выступают там же, и не мешает ли одно другому? То есть можем ли мы каких-то борцов сделать только борцами казах күресі? Ну, я могу сказать, вот предположим, наш самый именитый, наверное, борец Бейбут Цыстыбаев, он занимается только лишь нашей национальной борьбой. Вы знаете, что его известность, его авторитет не меньше, чем у любого там олимпийского чемпиона. Вот. Но я как бы не противопоставляю нашу борьбу другим видам борьбы, тем более мы являемся, казах күресі является участником конфедерации силовых видов спорта, в который входит тоже дзюдо, вот, другие олимпийские виды борьбы. Более того, я могу сказать, что моя голубая мечта, чтобы благодаря вот нашему турниру Казахстан БРС, благодаря которому появляются супертяжи, да, чтобы у нас и в каком-то олимпийском виде борьбы появился супертяжеловес типа Карелина, вот, который мог бы все-таки наши олимпийские чемпионы по борьбе, они все в легких весовых категориях. И Ильдос Сметов, и Біздің ағамыз, да, Жақсылық ағамыз, он вообще в 242 килограмма, да. Поэтому я наоборот считаю, что вот наш турнир Казахстан БРС, он служит таким драйвером, мультипликатором, благодаря которому у нас появятся борцы в других видах спорта. Вот Даулет Ханжаков очень хорошо себя зарекомендовал, предположим, в сборной по дзюдо. И мы наоборот радуемся, когда к нам приходят именитые. Вот я до сих пор, к сожалению, не могу добиться, чтобы вот Максим Раков принимал участие в нашей борьбе. Но мне приятно, что, например, тот же Лукаш Карпалик, который принимал у нас участие в Алем БРС, чешский спортсмен, да, в этом году в Рио стал олимпийским чемпионом. Поэтому наши двери открыты абсолютно. Мы в этом плане демократы, у нас нету никаких там ортодоксальных взглядов для спортсменов, которые представляют любой вид спорта. Конечно, у дзюдоистов и самбистов самые большие шансы выиграть наши турниры, потому что, как вы отметили правильно, очень много схожего. Арман Төлегенұлы, енді жаңа өзіңіз де олимпиада туралы айтып өттіңіз. Бұл әр спортшының үлкен арманы деп айтсақ та болады. Енді әр қазақтың арманы қазіргі өзінің ұлттық спорт түрін, соның ішінде қазақ күресін олимпиада бағдарламасынан көру. Бұл арман қаншалықты жүзеге асыру мүмкін және қанша уақытта, және ол үшін бізге не керек, не істеу керек? Мен ойлаймын, оны мысалға біздің шөберелеріміз, шөпшектеріміз мүмкін жасай алар деп, ал алдымыздағы 10-20 жылда жасау мүмкін емес. Үлкен қыруар жұмыс. Және мен мысалға, менің жеке арманым оны олимпиадаға енгізу емес, ал мысалға Жапонның сумо деген спорт түрі бар. Ол олимпиадаға енбесе де, мүмкін енбейтін де шығар ешқашан. Бірақ та оның авторитеті,
бүкіл әлемге тараған, мысалға бүкіл әлемге танымалы спорт түрі. Сондықтан мен ойлаймын, осы біздің қазақ күресі сондай сумо сияқты дәрежеге жетсе, басқа арманым жоқ жалпы. Өйткені мен ойлаймын, енді олимпиадаға енгізу үшін оның атауын да өзгерту керек. Мысалға ешқандай спорт түрі жоқ олимпиадада, мысалға ұлттың атауына сәйкес келетін байланысқан деген сияқты. Сондықтан оның әлегі көп, жұмысы көп, бірақ та ол жұмысты жалғастыру керек, жасау керек. Онымен жалпы тек қана біздің қоғамдық қор емес, онымен жалпы мемлекет айналысу керек деп ойлаймын. Біздің министрлігіміз бар. Егер олар мысалға кәдімгі мемлекеттік бағдарлама қабылдау керек, ол үшін кәдімгі миссионерлік жұмыс жасау керек, басқа мемлекеттерге тарату үшін. Кезінде сол Жапония болсын, Корея болсын, өзінің таэквондосын, дзюдосын енгізу үшін сондай жұмыс жасағанда мемлекет тарапынан. Бірақ та оған ұмтылу керек, жасау керек. Біздің жасап жатқан қадамдарымыз Еуразия барысы болсын, әлем барысы болсын, сол әлемге тарату үшін жасалып жатқан жұмыс, сол бастама деп айтуға болады. Сіз айтып отырған дамытудың басты тағы бір үлкен бір қадам, ол елімізде мектеп бағдарламасына енгізу, ұлттық спортымызда. Бұл қазақ күресін кішкентай бүлдіршіндерге үйретуге қазіргі уақытта не кедергі болып тұр? Қазіргі уақытта кедергі отқаны енді білмедім. Жалпы мысалға Кореяда таэквондо оқу бағдарламасына, мектеп бағдарламасына енген нәрсе. Дәл солай дзюдо Жапонияның мектеп бағдарламасына енген нәрсе. Біз де ондай қадам жасап жатырмыз. Құдайға шүкір, мысалға бізді түсінетін мемлекеттік шенеуніктер де бар. Мысалға Қанат Алдаберген Бозымбаев, сол кісінің арқасында мысалға Еуразия барысы деген жоба дүниеге келген кезінде, ол кісі кезінде сол Жамбыл облысының әкімі болып жатқанда, әлем барысы деген жобаны ол кісі Павлодар облысының әкімі болып жатқанда, сонда өткізгенбіз тұңғыш рет әлем барысын. Сол кісінің қолдауымен амандық болса келесі жылы тағы екінші мәрте әлем барысын уже экспоға арнап өткізейін деп жатырмыз. Сондай Қанекең сияқты шенеуніктер бар, олар қолдап отыр. Жалпы федерацияның жұмысы, ол Қазақстан барысының жұмысы емес, ол федерация тарапынан біз білім министріне, тағы басқа шенеуніктерге ұсыныс жасап жатырмыз. Мен ойлаймын, мектептік бағдарламаға енгізу керек. Өйткені ол қолжетімді спорт түрі қазақ күресі. Көп шығын керек емес. Мысалға мектептерде сол маты бар. Мысалға әлгі біздің киетін киіміміз қымбат емес. Сол 10 мыңның ар жақ бер жағында. Мен ойлаймын, 5-6 жылдың ішінде дамытып енгізуіміз керек. Тек қана ұлдар емес, қыз балаларда өз-өзін қорғау білу керек. Біздің қиын заманда. Сондықтан ойлаймын, қазақ күресінің әдісін білсе, ол ешқандай жамандығы болмайды оның. Сондықтан 5-6 жылдың ішінде енгіземіз деп сендіріп айта аламын. Мы знаем, что последние несколько лет или с прошлого года девушки тоже начали принимать участие в турнирах по казах-кресу. Вызвало ли это какой-то ажиотаж? Много ли участниц сейчас, которые борются в национальной борьбе? И как вообще публика это воспринимает? На самом деле, девчата, я могу сказать, с очень большим воодушевлением борются. Особенно наши дзюдоистки, самбистки, и в том числе и титулованные. Мы уже провели 2 чемпионата республики среди женщин. Потом у нас и среди студентов были соревнования среди девушек. Поэтому интерес очень большой. Но в то же время я могу сказать, что мне кажется, наш национальный вид борьбы, он слишком брутален для девушек.
Вот если взять наших монгольских братьев, их национальная борьба, она абсолютно исключает участие девушек. Так же, как и та же борьба сумо японская, которая тоже исключает. Я думаю, что я здесь не хочу показаться там человеком, который там является там антифеминистом и так далее. Ну, я как эстет могу сказать, ну, не совсем, наверное, это выглядит красиво со стороны. Просто учитывая то, что как бы у нас равноправие, гендерная политика, мы пытаемся, мы проводим эти турниры. Но если брать лично мое мнение, я считаю, что, наверное, все-таки для того, чтобы проводить среди девушек, возможно, нам придется даже видоизменить форму одежды. Вот тогда с удовольствием, я думаю, что мы будем проводить даже такого формата соревнования, как вот Казахстан Барысы, Евразия Барысы, будем проводить и среди девушек. То есть формат и правила должны быть немного другие? Да, немножко нам надо изменить. Да нет, правила могут быть те же, да, но я думаю, вот форму одежды нам надо будет изменить, наверное. Самое ожидаемое событие за последние годы в Казахстане — это, естественно, Экспо, который пройдет в следующем году. И в этом году было объявлено, что Әлем барысы пройдет в рамках этого события. Расскажите, пожалуйста, поподробнее, что стоит ожидать любителям борьбы и насколько это будет дорого. Потому что понятно, что Экспо — это такое событие, которое, возможно, не будет самым доступным для всех. И как будет проводиться Әлем барысы? Прям будет на самой территории Экспо, или как это все будет происходить? На самом деле у нас в следующем году и Казахстан барысы пройдет в обычные сроки, это ко дню столицы, а вот Әлем барысы мы планируем провести в первой декаде августа. Причем мы планируем провести его в таком формате, наверное, несколько отличающимся от Казахстан барысы, на свежем воздухе, возможно, даже на ипподроме, за городом Астана, буквально в пригороде. Во-первых, я думаю, что благодаря этому абсолютно демократичный будет формат, и мы сможем и гостям, многочисленным зарубежным, продемонстрировать, как все-таки проводились наши поединки в те стародавние времена на свежем воздухе. Вот. Я уверен, что если у нас в первом нашем турнире Әлем барысы принимали участие представители 33 стран, плюс Казахстан, 34-я страна, то на этот раз у нас будет, наверное, раза в полтора больше стран представлено, и, возможно, мы проведем его даже не в один день, а в 2 дня. Я думаю, что будет очень интересно, тем более мы хотим провести его не только там чисто борьбу, да, помимо этого мы хотим это все совместить и с другими национальными видами спорта. Вот. На сегодняшний день идет такое живое обсуждение и с городскими властями, и с другими органами соответствующими, для того, чтобы сделать его не просто там спортивным состязанием, в котором принимают только участие наши борцы, а в целом, чтобы это был такой фестиваль кочевых видов спорта. Но это будет точно так же, только в абсолютной высоте. Да, у нас именно вот в Әлем барысы будут принимать участие супертяжи со всего мира. В целом в национальной борьбе ожидаются ли какие-то изменения в формате проведения соревнований, в правилах? Нуждается ли борьба в этом? Конечно, борьба нуждается в изменениях серьезных, и мы ежегодно вносим изменения, направленные на то, чтобы все-таки как можно больше минимизировать человеческий фактор, учитывая то, что это субъективный вид спорта, то есть отдан на откуп конкретным людям, живым людям, которые судят, да, то мы знаем, что любому человеку свойственно ошибаться. Вот, чтобы уменьшить этот субъективизм, тот же судейский, мы стараемся
правила судейства делать, упрощать как можно больше для того, чтобы и пятилетнему зрителю, и спортсмену, который на ковре, обоим было понятно, что сейчас в данный момент произошло, что это было и сколько очков, какое наказание или поощрение в количестве баллов должно это дать. Вот. Поэтому я думаю, что этим мы занимаемся, вот я как президент Республиканской Федерации, кому-то это нравится, кому-то нет. Мы даже идем на то, что ужесточаем наказания за какие-то просчеты, за какие-то ляпы очевидные, да, у нас вплоть до лишения судейства пожизненно, вы, наверное, и зрители наши видели. Поэтому я думаю, что эта практика будет и дальше продолжаться. Много очень моментов есть. Вот. Возможно, мы будем и ковер изменять, потому что на сегодняшний день наши борцы борются на ковре, который на самом деле является ковром дзюдо, японским ковром. Вот. Наверное, все-таки мы будем делать свой национальный ковер. Ну, как бы особых больших различий не будет, но все-таки, вот, предположим. Вот. Поэтому, вот, наверное, со следующего года, но опять же, я могу сказать, что я единолично не принимаю никаких изменений в правила судейства там, или в изменения там, в одежду или в тот же ковер. Ну, вот я могу сказать, что вот, до сих пор, например, выход за пределы круга на ковре у нас никаким образом, будем так говорить, не наказывался. Наверное, все-таки мы будем учитывать и тот опыт, который накоплен в том же дзюдо, и наказывать борцов, там, которые умышленно для того, чтобы где-то отдохнуть, выходят за пределы ковра и так далее. Вот такие изменения у нас ежегодно происходят. Мы спорим очень много, у нас полнейшая демократия, приезжают представители со всех областей, и в ходе обсуждения мы принимаем решение. Я думаю, что, по крайней мере, все те изменения, которые мы уже внесли, они все работают на то, чтобы наша борьба становилась год от года изящнее, зрелищнее и справедливее. Один из путей популяризации нашего вида спорта – это, естественно, выводить его на мировой уровень. Мы знаем, что недавно команда «Казахстан барысы» съездила в Монако, где проходила очень престижная спортивная выставка. Расскажите, пожалуйста, в чем, какая цель была? Ну, уже мы не первый год принимаем участие в этой выставке. Спортел – это самая большая выставка спортивного контента, спортивных телепередач. Вот, и благодаря которой мы ищем и находим наших партнеров, которые бы занимались бы популяризацией через трансляцию наших турниров по всему миру. Поэтому я думаю, что эта работа и дальше будет продолжаться. Благодаря ей мы уже находим партнеров не только там в Евразии, но и на других континентах. Вот наша команда, которая вернулась из Монако, они говорят о том, что очень живой интерес есть даже к нам, предположим, в Южной Америке, в Австралии. Это все говорит о том, что через несколько лет наш турнир будут смотреть так же, как и сумо, уже по всему миру. Поэтому такие дела. Жақсы, Арман, осымен сұхбатымызды аяқтасақ, енді Евразия барысына қатысты деп қорытынды сөзіңізді айтсаңыз, осындай күндері енді көрермен біле отырсын. Жақсы, рахмет сұрақтарыңызға, құрметті көрермендер. Осы желтоқсан айының бірінші жұлдызы Алматы арена деген жаңа спорт кешенінде Евразия барысы деген үлкен халықаралық додаға жанкүйер болып, көрермен болып келулеріңізді сұраймын. Келіңіздер, тамашалаңыздар. Өте әдемі дода, өздеріңіз білет шығарсыздар, білмесеңіздер келіңіздер. Мен ойлаймын, сол келген азаматтар бір 5-6 сағат бір өте әдемі тартыстардың куәгері болады деп. Одан қалды жаңа мен айтып отқандай бір көлік мініп кететін жағдайларымыз бар. Өйткені көрермендердің арасында сол билеттер арқылы бізде лотерея өтетін болады. Әдеттегідей. Жалпы
мынау Қазақстанның атынан намыс қорғайтын біздің палуандарға жанкүйер болыңыздар деп сұраймын. Келіңіздер, тамашалаңыздар. Көп рахмет, Арман.